Сәлем көрермен, менің Чикагодан влогыма қош келдің. Біздер ояндық, сәл тамақ жедік, киіндік, жуындық, заттарымыз жиналған. Вот рюкзактар, тамақ алдық еще. Мен қолымда сәбіз, лифтқа кіріп, қазір сол вокзал жаққа барамыз. Кстати, мынау біздің жұмыс осы здание. Мен жұмысым жайлы влогты көрмеген болсаңыздар, тезірек көріңіздер. Одна кісі біздің билетті қарады, өте күшті кісі. Ал міне. Вот біздің автобус. Отырғанымызға 1 секунд болды. Қазірден барлық заттарды жерге қоямыз, жайғасамыз. А так вообще дайынбыз. Burada зарядка бар. Мұнда су салып қоятын бар, душочек бар. Осындай прикольный автобус. Солай біз өзіміздің қаламыздан Чикагоға баратын автобусға отырдық. Жол 8 сағат. Жүргенімізге 4 сағат болды. Біз қазір басқа штаттамыз. Мына жақта жолда осындай магазинчикке тоқтадық. Мына жақта бәрі нәрсе бар. Қараңдар, всякие сэндвичи, прям аппетитті күшті ашады. Прям ыстық жап-жасыл, еще әдемі. Біз Иллинойс деген штатқа кірдік. Ол Чикагоның штаты. Сағат қазір кешкі 6. Ал біз нешеде тұрдық? 7-де тұрдық. Отырған адамдармыз. Чикагоға кірдік. Және осознание келді, чтобы Джей-Хоп и текстильмен бір қаладамыз. Вау! Ертең ұшаққа келіп фотоға түсу керек екен. Күшті әдемі екен. Өте әдемі. Біздің хостелға Чикаго деген соң қазір кіреміз. Все, біздер бөлмемізді, кілттерімізді алдық. Thank you. Все, біз уже таптық. Осындай хостел 671. This room. Бізге керек нәрсенің бәрі бар. Ең бастысы мына жақта район өте керемет. Вот бір-екі 10 минутта жаяу жүресің, и все, сен уже центрдасың. Сол нәрсесі өте күшті, и бағасы да нормально болды. Мына жақта раковина, ванная точнее, фен, туалет и душ. Біз 2-ші этажға келдік. Қазақстан! Біздер болса мұнда жердеміз. Вот қарандар, біздің асханамыздың терезесінен осындай ЛРТ көрге болады. ЛРТ Астанадағыдай. Вот, мен шай аламын өзіме. Қазір ішеміз. Валя, біз уже дайынбыз. Сағат қазір обед, түс вроде. Со киініп, дайындалып, шығып жатырмыз көшеге. Я прям American girl in Chicago. Starbucks жақын тұр екен. Типа каша сияқты заказ еттім и лимонад. Она себе заказала кофе и сэндвич. Надо артымызда музей. Өте танымал музей негізі. Кіруге да можно, но бізде уақыт жоқ. Мынау қателеспесем өте танымал фонтан. Мына жақта осындай өте әдемі. Прям я не могу. Нетке қорқынышты тұр.
Қазір мен сіздерге Чикагоның белгісі, прям кинода оны по-любому көрдіңдер, соны көрсетемін. Что здесь такое? Чикагоға біз негізі Лалапалуза деген фестивальға келдік, және оның басты қонағы Джей-хоп, және мына жақта біз армияларды кездестірдік. Осындай Джей-хоптың осындай штучкаларын таратып жүрген. Қараңдар, бізге армия қыз не берді? Это же хобби, инандай. That's so cute. Не деп тұрмын да, жібек? Джей-хоп деп тұр ма? Жоқ. Короче, біздің бөлмеміздегі картина осы сахна. И біз осыны жаңа, біздің комнатадағы не дейміз ғой, картина ғой деп. Соған келіп фотоға түстік. Please. Thank you. Осылай бәр жерде таратып жатыр. Просто, чтобы адамдар ішсін деп. Жаңа біз мына жақта жолдан өттік, и артымыздан, вы армия дейді, потому что бізде анандай Джей-хоптың несі тұрды. Вы армия дейді, такая, ағылшынша бірінші. Сосын бару артында бір подругасы, оказывается, тоже приехала work and travelмен, но здесь осталась. Она такая милая, номерімді алыңдар, бір нәрсе керек болса жазыңдар деп. Солай үшеуміз орысша сөйлестік, подругалар ағылшынша, орысша сөйлемеңдерші дейді. Они такие милые. Сосын сол қазір отырмыз ұшақта. Ал бұл біздің екінші локациямыз. Қараңдар қандай әдемі жер. Мына жақтан шыққан фотолар өте керемет, маған қатты ұнады. Оның бәрін мені инста парақшадан көретін боласыңдар, сондықтан тезірек тіркел. Sorry? Yes. Аружан, yes. Қай жаққа келдіңдер десе, біздер Чайнатаунға келдік. Чайнатаун деген азиаттардың районы. Мына жақта Қытай, Жапония, Корея, бәрінің культурасы жиналған жер. И мына жақта кей-поп дэнс билеп жатыр. Пришли в такой ресторанчик Чайнатаунда. Вот біздің заказ. Комбо 2 адамға. Мен тауыспадым, с собой алып кетіп жатырмын. Вот. Солай біздің Чикагодағы алғашқы күніміз осылай өтті. Келесі күндері одан да қызықты, бірақ оны келесі блогқа саламын. Сонымен сіздермен болған мен Арва Сымхан. Сау болыңыздар. Инстаграмға тіркел.